Армысыздар, құрметті боксер, спортсер, жанкүйерлер, арнамызға қош келдіңіздер. Бүгін біздің YouTube арнамызда жаңа ерекше сұхбат. Бүгін бізде сұхбатта қонақта Сүлеймен Промоушнс промоутерлік компаниясының аға жаттықтырушысы Қанат Орақбаев. Қош келдіңіз, Қанеке. Қош келдіңіз. Қалайсыз, жақсы ба? Рахмет, жақсы. Көңіл күй бәрі жақсы. Тамаша, иә, бәрі жақсы. Сұхбатқа дайынсыз ба өзі? Дайынбыз. Жаңа жыл қалай қарсы алып? Жаңа жылды қалай бастап жатырсыздар енді? Жаңа жыл жаман емес, жақсы басталып жатыр. Сол жұмыспен бастап жатырмыз ғой тек. Сол жайлы. Енді бірден сұрақтарымызға көшіп кетейік. Жалпы алғашқы сұрағымыз жігіттер жайында болмақ. Біздің промоутерлік компанияның боксшылары туралы. Қазір ол кісілер немен айналысып жатыр? Қазір қайда бұл жалпы? Жалпы біз осы соңғы жекпе-жектен кейін сол ноябрь айларында келдік. Содан кейін бір екі ай үзіліс балдар демалыс алды. Сол демалыстан кейін осы қаңтар айының 6-сымен осы 6-шы қаңтар мен 26-шы қаңтар аралығында бізде оқу жаттығу жиыны өтті Астана қаласында. Сол жерде бізде жаттықтырушымыз бар. Жаңағы по физподготовке дейді. Сол жерде Саня деген, Пак деген жаттықтырушымыз бар. Сонымен бірлесіп оқу жаттығу жиынын бітіріп, қазір келдік. Қазір балдар демалыста, бәрі үйлерінде. Сол бұл бірінші этаптық дайындық, иә. Енді тағы да жалғасын. Енді біз қазір осы бір апта үзілістен кейін қайтадан жиналамыз. Қайтадан сол екінші кезеңде ғой этап. Сол жерде жаңағы тауда жаңағы оқу жаттығу жиыны өтеді. Тауда, қалада жаңағы тағы алдағы жекпе-жектерге дайындықты басып кетеміз бұйырса. Биылғы жыл алдымызда ғой енді. Былтырғы жылға артқа қарасақ, былтырғы жыл қалай болды өзінше? Бағасын берсең. Енді жалпы негізі үлкен жұмыс жасалды былтыр. Үлкен осы промоутерлік біздің компаниямыздың жаңағы басшылары бастаған, Ибрагим ағамыз бастаған, Танат Нуршин, Қалихан Агдраш бастаған өте үлкен жұмыс атқарды деп ойлаймын. Мысалы біз Америкаға барып, Америкада оқу жаттығу жиындарын өткізіп, Канелоның жаңа командасымен жұмыс, жаңа Лас-Вегасте дайындалдық, екі жақта да болдық. Сол бір жылдай көлемінде сол Америкада өткіздік. Енді ол жерде біз маусым айында біз неде Миннеаполис деген қалада төрт жігітіміз, жаңағы боксшыларымыз Абілхан, Абылайхан, Бек, Евгений, сол төрт жігіт сол шоу таймда сол жерде бокстасты. Төртеуі қарсыластарын уақытынан бұрын аяқтап жақсы жеңіске жетті деп ойлаймын. Сосын біз келіп бір айдай демалыс алдық. Бір айдан кейін қайтадан Америка Құрама Штатына кеттік. Тағы да айта кетейін, біз соның алдында март айында Айдос Ербосұлы мен жаңа Канело Бивол дайындығында сол Айдос спарринге сол лагерде бір айдай сонымен Айдоспен де сол жерде соның лагерінде болдық. Ол жерде Айдос спарринг партнер болды Канелоның? Канелоның спарринг партнер болды. Біздің да жаңа төрт жігіт айтқан жігіттердің бәрі артынша Бек қосылды. Бек қосылды, иә. Жалпы бәрі сол жерде дайындықта болды бір 10 шақты күн. Кейін Айдостың бір өзі қалды. Ары қарай бәрі жаңағы Лас-Вегасте топ рингтің залында дайындалды. Сіздер Канеломен осы соңғы жылда келіссөзге келіп, осы соңғы жылда дайындалып жүрсіздер ме, әлде оған дейін де бірге жатқызып жүрсіз бе? Осы өткен жылы сол жаңағы келісіп, жаңағы Канеломен командасымен жаңағы Эдди Реноса деген жаттықтырушысы бар, өзінің менеджері, сол арқылы Эдди мен Канелоға қайтып бірікке берміз. Жаңағы Миннеаполисте өткен бокс жайында ғой, сондағы біздің жігіттер алғашқы жекпе-жегі ғой, Америкадағы жарқын, бірақ үлкен сондай жетістікке жетті ғой. Глубокий нокаут дейді де, көбінде сондай айқын басымдықпен жеңді де. Соның қыры неде, әлгі біздің балдар шынымен біреу сынап жатады, мешоктарды алып келіп соғып жатсыңдар дейді. Енді біз профи бокстың отанына барып жұдырықтастық қой. Өзіміз дәлелдедік деген. Иә. Енді кәсіпқой бокс жаңағы айырмашылығы содағы ол жерде негізі
көрөрмендер негизи жаңагы нокаутер жана сондай балдар жакшы көрөт да. Биздеги балдар айтыр Аллага шүгүр сондай эки кол менен да согатын балдар го. Соңун эн шыныгып дайындалып сондай жакшы бокс көрсөттү деп ойлойм. Адамдар да жаңа шоу таймда да жаңа залдагы адамдар да бәрі бир не калдырып кетти го жаңындай бир. Тәнті болды. Бір тәнті болды да солардың боксына. Төртеуі де енді ол біреулерге енді оңай сияқты да ол жаңа шықты құлатты олар да мысалы бәрі сол төрт боксшының өзінде рейтингтері жаңа өздерінің рекордтері бар. Олар да оңай не қателеспесем Абылай Әбілхандық ау деймін проспект жақсы проспект болған ғой 5-0 иә Әбілхандық Әбілханның сапернигі күшті болды ол кезде. Жалпы төртеуінің де күшті болды. Олар өткенде мысалы ол шоутайм ол нені беріп атқаннан кейін олар біздің балдар тексеру мақсатында олар күшті саперник береді де ол жерде ол бізге мұны деп жаңа еркелететін ондай не жоқ біз ол жерде. Сынақ болды дейсіз ғой. Иә ол тексерді балдар айқын басылықпен жеңді ғой бәрі күшті болды. Жалпы Америкадағы жалпы бапкерлер көрермендер бар жалпы қалай бағалайды жалпы біздің боксерларды біздің боксшылар енді жақсы мынау біздің жаңа жерлесіміз Геннадий Головкин енді үлкен не қалдырып кеткен ғой ол жерде жаңа Қазақстан боксын танытып содан кейін көбісі біледі мынау біздегі командадағы жігіттер де оңай жігіттер емес біреу Азия чемпионы күміс жүлдегер әлемнің олимпиадаға қатысқан қола жүлдегер әлемнің мықты жігіттер енді ол жерге бардық жұмыс еңбек енді кәсіпқой боксының өзінің ерекшеліктері бар сол қосымша жұмыста сол жерде қанша біз үш ай көлемінде дайындалдық қой сол жекпе жекке жаңағы июньде болған жекпе жекке жаңағы сол өткізген бойлардан кейін жарқын жеңістерден кейін америкалық промоутерлік компаниялардан ұсыныс балдарға қызығушылық танытты дейді сол қаншалықты шын сол жайында айтып кетсең иә дұрыс айтасыздар енді бұл ол жерде жаңа айтып жатырмын ғой біз шоу таймда бокстастық бірлесіп олар бізге бәрін жаңағы жасап шоу тайм жаңа PPC деген үлкен бокс промоушны бар солар ұйымдастыруымен сол жерде өткізді одан бөлек топ рэнк бар жаңағы дазн сол сияқты жігіттер бәрі біздің жігіттерге көз түсті олай жалпы айтқан кезде қанеке маусымда өткен кештен кейін Миннеаполистегі одан кейін демалыс болды сіздерде содан кейін қателеспесем Эдди Реноса мен Канелоның кампына баруға ұсыныс жасалған сияқты шақырту алдыңыздар ма сол жайында айтып кетсең иә дұрыс айтасыздар сол маусымдағы жекпе жекте жаңа Миннеаполистен кейін бізді жаңа Эдди Реноса сол бізді шақырып жаңа өзінің лагеріне төрт ай көлемінде сол жерде дайындалдық өте керемет дайындық болды сол дайындықтан кейін бізге сол Эдди Реноса Канелоның командасы бізге бірлесіп бізге Мексикада екі бокс шоуын жасап берді соған қатыстық балдар жоқ одан бөлек мен видеосын көріп қалдым кампқа барады сосын жаңағы Әбілханның Евгенияның сосын Бектің үшеуінің удар жасап отырған күшін қарап отырған сол жайында ой жалпы қызық ақпарат қой ол көп көрермендердің иә сол туралы айтып жіберсеңіз иә енді біз қалай тексеріп алып деп айтайықшы тексеріп алғанда сол жаңағы залда жаттығу үстінде жаңағы Эдди Реноса жаңағы тапсырмалар беріп өзінің жаңағы тренировкада сосын сол лапыда ұстап көрді ғой жаңағы жігіттерді сөйтіп жаңағы бек аманқұлдардың женялардың жаңағы техникасы болсын күш жаңағы нелеріне жаңағы не күш жігер ударный жаңағы сила дейді ғой негізі ударный боксерларды қатты жақсы көреді ол жерде басын шайқады дейсіз ғой иә сол жерде ұнады да оған Эдиге и ол өзі де инициатива не қылып жұмыс істеді ғой бірге сол төрт айдай бірлесіп жалпы лагерь жақсы өтті төрт ай бір залда бәріміз бірге дайындалдық енді неше түрлі жаңағы видеолар шығып жатыр ғой билеп жатқан соңында тағы да басқа ол жерде Канелодан бөлек
Әлем чемпионы болған, жа Оскар Валдес бар тағы. Биге тоқталып кетейікші, биге. Қазір интернетте, әлеуметтік желіде сол Канелоның біздің қазақтың әніне билеген биі көп кеңінен таралып кетті. Жалпы сіздер үнемі қазақтың әнін күйін солай дайындықта қойып қоясыздар ма, әлде әдейі қойылған нәрсе ме бұл? Біз енді айтып отырмын, 4 ай жаңағы лагерьде болдық қой. Ол жерде енді былай Канело жалпы музыкамен тренировка жасайды да өзі, мексикалық өлеңдер қояды, не алады. И соңына қарай жаңа айтып отырмын, біз де қазақша өлеңдерімізді қоямыз арасында. И ол Канелоға да қазақша өлеңдер қойып, жаңа 1 сағат, 2 сағат бойы әртүрлі сол қызық өтеді да солай. Сондай моменттер бар. Қазақтың былай салт-дәстүрімен танысып па жалпы Канело? Жалпы Қазақстанда қаншалықты таниды Канело? Канелоны енді Қазақстан ол ген арқылы енді біледі ғой жалпы, бірақ енді біздің жаңағы салт-дәстүр дейді, менталитет, сол бәрі ұнап оған бірге тіл табысып, мінездеріміз бәрі жағынан келіп жұмыс жасадық қой сол жерде. Демек біздің боксшылар біздің елімізді басқа жерде өздерінің спорт арқылы, бокс арқылы танытуда десек болады ғой? Иә, ол жерде сол өздерінің жаңағы еңбегімен, жаңағы өздерінің нәтижелерімен, жетістіктерімен ол жерде күшті боксшы жаңағы болашағынан зор үміт күтеді деген оймен қазір жұмыс жасалып жатыр, бірлесіп құдай қаласа сол. Ханеке, демек Канелоны билеткен өздеріңіздің жігіттер сіздер болдыңыздар ғой енді? Жалпы иә, сол біздің қазақ жаңағы музыкасын қолдан келіп тұрса неге көрсетпеске дейсіз ғой? Иә, біздің қазақша жаңағы өлеңдерді қойып, біздің жаңағы әнші жігіттерді не қылып жатырмыз ғой, жаңағы танытып жатырмыз ғой ол жақта да. Тегін реклама Америка. Тегін реклама. Оларға айтып бере сал, хабарласын. Әнеке, енді 4 ай өздерің дайындалдыңдар ғой бірге. Осымен да абсолюттік әлем чемпионының залында бірге. 4 ай результат қалай болды, содан кейін неше ой өткіздіңдер? Біздер сол 4 ай дайындықтан кейін бізге Мексикада жаңағы жекпе-жектер ұйымдастырып берді. Бірлесіп жаңағы біреу Тихуанада, Мексикада Евгений Павлов сол жерде боксасты. Мексикалық боксшымен 5 раунд, 8 раундтық жекпе-жек болды. Соның 5-ші раундта технический нокаутпен жеңіске жетті. И екі жігіт Абілхан мен Бек Мексика Сити астанасында Дазын ұйымдастыруымен жаңағы сол жерде өтті олардың жекпе-жектері. Олар да сол 8 раундтық жекпе-жектер еді, бірақ 2-ші раундта Бектікі техникалық нокаутпен жеңді, а Әбілхан нокаутпен жеңіске жетті таза. Сол жерде енді дайындықтарын бәрін көруге болады. Өзі айтып тұр ғой деген. Тамаша. Яғни қазір біздің Америка Құрама Штаттарындағы менеджеріміз десек те болады, жаттықтырушы десек те болады. Рейноса жаңағы үш жігітті көтеріп келе жатыр, бізге көмектесіп жүр ғой. Иә, дұрыс. Біз енді бірге сол Эдди Рейносаның Канело командасы, Сүлеймен промоушн бәрі бірлесіп, олар инициатива қалай айтсам болады, өздері балдарға ұсыныстар жасап, танытып, қазір үлкен-үлкен жоспарлар бар, құдай қаласа. Жаңағы Мексикада бізге жекпе-жектер ұйымдастырып берді, алда да осы жылдары құдай қаласа жақсы жаңалықтар болу керек. Қалеке, енді соңғы жекпе-жекке кезек берейік, иә. Өзіңіз білесіз, жалпы жыл жақсы басталғанымен соңғы өкінішке орай Айдостың жеңісімен аяқталды. Жалпы сол жекпе-жек туралы өзіңіздің ойыңызды айтып кетсеңіз. Енді жыл қорытындысы бойынша енді айтсақ, жаңағы соңғы біздер енді Тихуанада жаңағы Мексика Ситиде боксастық. Соңғы жекпе-жектер бізде сол ноябрь айында болды ғой. Айдос Ербосұлы мен Абылайхан Жүсіпов Миннеаполисте боксасты. Енді Абылайханды айтып кетейік, ол да сол жерде жаңағы америкалық боксшымен боксасып, уақытынан бұрын жекпе-жекті бітіріп, ол да көзге түсіп, оған да үлкен компаниялар қызықшылық танытып, бірлесіп құдай қалса жақсы жұмыстар болады. Айдостың бойына келсек, енді қалай айтсам болады, боксшылардың енді арманы ғой, бұл негізі боксқа ақыр қатысып жатқаннан кейін әлем чемпионы болу, кәсіпқой боксшы.
O жерде да мисалы Айдоста ол үлкен қалай айтсам болады. Ондай мүмкіндік бәріне беріле бермейді де. Әлем чемпионына боксасты. Мысалы бізде баяғы чемпиондар 5-6 чемпион бар ғой бізде Қазақстандағы жаңа Головкин, Жиров, алдында Жакианов деген сол жігіттер мысалы. И Айдос сол 5-6 жігіт боксер болып боксасты. Жаңа әлем чемпионына таласты белбеуіне. Ол да үлкен нәтиже. Ал рингте енді ол дайындығы бар, тағы басқа. Рингте ол ешкім білмейді де рингте не болатынын. Қазір енді главный аман, бәрі жақсы, нормально. Жалпы Айдос жекпе-жектен кейінгі денсаулығы туралы қалай емделді, сол туралы қысқаша айтып кетсеңіз. Иә, дұрыс айтасыздар. Енді бұл бокс болғаннан кейін бұл кәсіпқой бокста бұл жерге өздері бұл ешкім заставлять етпейді де бұл спортқа келуді. Бұл өздерінің жұмысы ғой, бұл айтып тұрған кезде жұмысы, осымен нан тауып жүр деген сияқты, отбасыларын бағып жатыр, тағы да басқа. Денсаулығы жаңа ол неге баратқанын да біледі де рингке, не үшін жаңа қалай шығады, исход қандай болды, әртүрлі. Енді оған дейін де боксшылар боксасып жүр ғой, ол жерде нокаут та нокдаун бәрі болады да, бәрін күту керек. Бұл жерде енді Айдоста болатынысы болды, қазір денсаулығы жақсы, реабилитацияда қазір жүр. Қазір Қазақстанда? Иә, Қазақстанға келді. Иә, осы қазір біздің жаңа промоушн реабилитациясын істеп беріп жатыр, емін бәрін көмектесіп денсаулығы жақсы жүр. Енді қазір аллаға шүкір бәрі денсаулығы жақсарды, сол кезде дер кезінде ота жасалып, бәрі оңынан болды ғой. Енді бұйырса қазір ем дом алып жатыр, алла жаса болды, кері оралар. Енді денсаулығына байланысты ол әрмен қарай шешіп кетеді ғой промоутерлерді. Не болмаса Айдостың өзінің жеке ойымен. Жалпы енді осы жылға қайтып келейік, бұйырса қандай жоспар бар жігіттерде? Жалпы енді біз қазір екінші кезеңді бастаймыз, оқу жаттығу жиынын тауда өткіземіз. Сосын сол көктемге қарай бәрі жақсы болып жатса, сол Америка құрама штаттарында сол жақтарда оқу жаттығу жиынын өткізіп, бәрі жақсы ойдағыдай болса, бәрі сол жақта жекпе-жектерді өткіземіз. Биыл бұйырса жақсы жоспарлар бар. Қазір басқа боксшылардың денсаулықтары барлығы жақсы ғой? Иә, бәрі жақсы, аллаға шүкір. Қазір емделетін емделіп, жаңағы реабилитация алып жатыр, сондай осы пауза кезде сондайлармен жұмыс жасап жатыр, жаңағы денсаулығына қарап жатыр. Кәдімгі бұлар да енді оңай жұмыс емес, бұлар да мысалы төрт ай бойы дайындықты, диета ұстайды, тағы да режим, тағы басқа. Келіп қазір емделеді, ауырған жерлерін тағы қазір қайтадан жұмысқа кірісті, бәрі жақсы аллаға шүкір. Қанеке, енді Америкаға барып бұйырса тағы Канелоны бір бейбетем деп тұрсың ғой? Бұйырса Канело жақсы жігіт қой. Жалпы енді әртүрлі мысалы инстаграмда қазір қоямыз ғой, жаңағы тренировка жасап бірге жұмыс. Енді ол әртүрлі біреулер маған айтуы мүмкін, сатқын анау мынау. Мен жұмысым да ол жұмысым, маған да бұл опыт. Ол мен жеке нем ғой, мен бұл жерде елімді сатып бір нәрсе ұрлап бір қашып жатқан адам емеспін да. Одан қарағанда анау қанша миллиард миллиондарды ұрлап соларды әңгіме қылсаң дұрыс дейді да. Спортта саясат, мен наоборот Қазақстан атын көтеріп жүрмін ғой ол жерде. Спортта саясатқа жол жоқ, осы жалаумен жүрміз сол жерде. Бұл көбіне Головкин мен Канелоның арасындағы жекпе жектен кейін айтылып жүрген әңгімелер ғой көбіне. Иә, енді бұлар енді керісінше Головкинге неге жәрдемдеспейсің деген сияқты. Иә, енді бізде енді солай жолымыз солай бұйырып тұр да, сол Канело арқылы Канеломен бірге жұмыс жасап, ода тұрған нәрсе жоқ. Адамдар да дұрыс түсіну керек қой ол жағын. Керісінше жақсы жақтарын алып келеді. Иә, жақсы. Ол ондай жаңағындай нелер жазылып жатыр, комментарийлер, анау дейді мынау дейді. Оның бәрін қойып балеті етіп жаңағындай жанкүйер болып бізге енді көмектесіп жатыр, бізге тағы да басқа. Маған да өзім жаттықтырушы ретінде үлкен мысалы Канеломен жұмыс істеу, оның қасында Эдериносо деген жаттықтырушысы бар, оның қасында жүріп екеуміз жаңағы мексикалық боксшыларды да дайындап жатырмыз, тағы да біздің балаларды дайындап жатырмыз деген сияқты бір бірімізбен наполнять етіп бірге тандемде жақсы жұмыс жасалып жатыр деп ойлаймын, құдай қаласа. Рахмет. Енді алдағы жоспарлармен бөліссеңіз, жалпы қай боксердің рейтингі қай жерде тұр, жалпы қанша дейін көтеріле алады біздің боксерларымыз, сол туралы айтып кетсеңіз. Иә, дұрыс. Бізде енді Абылайхан мен Әбілхан осы өткен жылы екі жекпе жектен өткізді ғой екеуі де.
Қазір олар рейтингте мысалы бір боксшы мысалы бір салмақта 1000-2000 әр түрлі әр салмақта. Олар қазірше бір сол екеуі бір 100-дің қатарында тұрды. 100-дің ішінде. Ал Бек пен кім Евгений Павлов. Павлов қазір 5-ші орында тұр WBA тұжырымы бойынша. А кім Бек Нұрмағанбет WBA-де 10-ші орында тұрған сияқты. Енді Құдай қаласа бәрі дұрыс болса осы екеуінде чемпиондық бойға таласуға бұлар жаңа рейтинг бойынша бұлардың несі қалай айтсам болады? Жоғары да осылардың бокстасу шанстары сай келеді дейсіз ғой. Иә, ертерек бокстасуға осыларда рейтинг бойынша бұлардікі дұрыс келіп тұр. Демек жақсылап дайындалып, жаттығып осындай керемет бокс кештерін өткізіп чемпион атануға мүмкіндіктер толықтай бар ғой. Иә, толықтай бар. Енді біздің компания жа промоушн үлкен жұмыс жасап отыр қазір Америкада. Эдди Реносамен, жаңа Канелоның командасымен, тағы да басқа промоушндармен, мысалы Айдостың бойын шоу таймда өткізді. Ол да оңай нәрсе емес. Таза боксты білетін адамдар ол білет. Ол жерде айтып отырмыз ғой, ол жер өзінше монополистер, ол жерде ол рынокқа кіру, үйден кіріп чемпиондық бойға жеткізу ол өте үлкен жұмыс. Ол кім боксты шын түсінеді, ол өте үлкен жұмыс. Біздің промоушнның жаңа басшылары өте үлкен жұмыс жасалып жатыр. Енді мен жұмысым боксшыларды дайындау, тағы да сол мен өз жұмысыммен дайындаламын, ар жақ өз жұмысын жасайды, балдар өз жұмысын жасайды. Құдай қаласа бәріміз бірігіп жұмыс істесек үлкен нәтижеге, дәрежеге жетуге болады. Жыл жақсы басталды биыл. Сүйме промоушнның 5 жылдығы, сондықтан екі жігітте шанс бар чемпиондық бойға шығуға деп отырсың, алла жаса. Жылдың соңына дейін, жылдың соңында бір чемпиондық бой жасап, Бек пен Павловқа, Евгенийге, не болмаса басқа да жігіттерге. Сондай күнге жетейік деп ойлаймын. Құдай қаласа. Сол кезде де тағы да бір осылай сұхбаттасып, жақсы әңгіме өрбітеміз деген ойдамыз. Құдай қаласа. Күш көп болсын деп осымен қоштасамыз сізбен. Келгеніңізге көп көп рахмет, уақытыңызды бөліп. Рахмет. Шаршамаңыздар, ауырмаңыздар, балет етіңіздер, жақсы ниетте болыңыздар. Алға Қазақстан, Сүлеймен промоушнға жанкүйер болыңыздар, жігіттер алға, шаршамаңыздар, жақсы ниетте, жақсы көңілде болайық. Байыл 22-ші наурызға Канелодан құттықтау күтеміз тағы да. Бұл қазақстандықтарды. Ендеше бүгінгі біздің сұхбатымыз өз мәресіне жетті. Соңына дейін тыңдағандарыңызға көп көп рахмет. Егер ұнаған болса, комментарий жазып, пікір қалдырып, колокольчикті басып, келесі сандарымызды қарап қоюға болады. Және де лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Біз сіздермен әзірге қоштасамыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп көп рахмет. Аман сау болыңыздар.